Сәлем достар, сіздермен Дәулет Бисұлтанов. Бүгін керемет ақша табу тәсілін көрсетемін. Телефон арқылы ешқандай салымсыз. Бұл жерде бізге бір опрос өткенге 100 теңге, 10 опрос өткенге 1000 теңгеге жуық ақша төлейді. Сондықтан да видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгінгі ақша табатын сайт Анкета.ру деп аталынады. Ссылкасы видеоның астында қалдырамын. Осы сайтқа кішігірім обзор. 12 жыл жұмыс істеп келе жатыр. 900 мың участник бар екен. Әр апта сайын 1 миллион рубль, яғни апта сайын 6 миллион теңгеден жоғары ақша төленеді. Бұл жерден жалпы қалай ақша табамыз? Біріншіден регистрация жасаймыз, екіншіден опростарды өтеміз. Сол опростарды өткенге бізге ақша төленеді. Одан кейін 1000 рубльға жеткеннен кейін ол ақшаны шығарып аламыз. Және біздің бірінші регистрация жасағанымызға 50 рубль төлейді. Ол дегеніміз 300 теңге. Үстінде достар қарап тұрсаңыздар, отзывы деген бар. Телефон арқылы да орындауға болады. Осы отзывқа кірейік. Міне көріп тұрсыздар, көптеген адамдар өздерінің ақшаларын алып жатыр. 1000 рубль ол дегеніміз 5,5-6000 теңге. Отзывтар жазылған, өздеріңізде осыларды көрулеріңізге болады. Енді осы жерден бонус 50 рубль алып және ары қарай ақша табу үшін начать дегенге басамыз. Одан кейін өздеріңіздің электронный почталарыңыз жазасыздар. Мысалы, тест, mail.ru немесе Gmail, одан кейін подтвердить қайтадан жазасыздар. Парольдарыңыз, ваша фамилия, имя, оны өздеріңіздің шын аттарыңыз бен фамилияларыңызды жазыңыздар. День рождения, пол таңдайсыздар. Ары қарай место проживания, страна, мысалы мына жерден Қазақстан деп таңдаймыз. Регионды, мысалы Акмолинская область, Ақсу или Нұр-Сұлтан деп, Көкшетау мысалы. И индекстарыңызды білу керексіздер. Индекстарды табу өте оңай. Google-ға жаза саласыздар. Астана индекс, либо Көкшетау индекс деп. Одан кейін я соглашаюсь, продолжить басамыз. Және достар, осы почталарыңызды дұрыс жазыңыздар. Өйткені ол жерге сіздерге күнделікті әртүрлі анкеталар келіп тұрады. Сол анкеталарды толтырған үшін сіздерге ақша төленеді. Міне өте көптеген анкета күн сайын келіп жатыр. Енді регистрация жасап болғаннан кейін мынау біздің жеке кабинетіміз. Мына жерде личный кабинет бар. У вас на счету менде қазір 30 рубль бар екен. Одан кейін ары қарай қарайтын болсақ, бізде 5 разделов профиля, ол үшін бізге 50 рубль ақша төлейді. Және де егерде достарыңызды шақырып жатсаңыздар, әрбір досыңызға 15 рубльдан төленеді екен. 15 рубльін қазіргі кезде 90 теңге деп те алуға болады. Яғни пригласитьқа басамыз, өздеріңіздің достарыңызға осы ссылканы жібересіздер, олар регистрация жасағанға сіздерге ақша төленеді. Сонымен қатар мына жерде бізде ваш профиль деген бар. Бұл жерде бізге әртүрлі опростарды өткенге, мысалы 2 минуттық опросқа 10 рубль төлейді. Ол дегеніміз 55-60 теңге. Бір опросқа ғана, ешқандай қиындығы жоқ. Өздеріңіз тек сұрақтарға галочкаларды қойып шығасыздар, сол үшін осылай ақша төленеді. Мысалы мына жерде здоровье, путешествие, мой автомобиль, осылардың барлығына да жауап берулеріңізге болады. Сонымен қатар достар, бізде мына жерде доступные опросы деген бар. Бұл күнделікті келетін опростар. Ол жерде бізге 20 рубльға дейін төлейді. Бір опросқа, ол дегеніміз 100 теңге. Немесе 50 рубль төлейтін опростар бар. Ол дегеніміз 250 теңге. Және өздеріңіздің осы почталарыңызды тексеріп тұрыңыздар. Осы жерге де әртүрлі опростар, яғни анкеталар келіп тұрады, соларды толтырасыз. Осылай достар, ешқандай қиындығы жоқ. Қазір мен бір опросты өтіп көрсетемін. Мысалы, мобильная связь и интернет деген. Астында бізде загрузка бар, міне. Сол өткенге дейін толтырамыз. Мысалы, мына жерде скажите, пожалуйста, какой тип интернета деп тұр. Мысалы, ADSL-ды қолданамыз, вперед. Одан кейін осы жалпы сұрақтарға жауап беріп отырасыздар. Вариант ответтары бар. Мысалы, онлайн видео, вперед. Негізі бұл жерде өтірік жауап бермей, кішкене шындыққа ұқсас болсын жауаптарыңыз, немесе шын жауап беріңіздер. Да, хочу деп басамыз, вперед. Жаңағы мен өткен опросқа ақша төленді. Менің балансында 30 рубль болған, қазір 40 рубль. Және достар, сіздерге осы жерден тез ақша табу стратегиясы деп айтуға болады. 30 достарыңызды шақырыңыздар, әрқайсына 15 рубльдан төлейді. Ол дегеніміз тең болады 450 рубль. Оны көбейтеміз 5-ке, яғни теңгемен. Сонда сіздер жай ғана достарыңызға жібергені үшін 2,5 теңге табасыздар. Одан кейін ары қарай күнделікті осындай опростарды өтесіздер, сол үшін сіздерге ақша төленеді. Одан кейін ол ақшаны біз обналичитьқа басамыз. Ақшаны біз Kiwi кошелегіне немесе өзіміздің картамызға, яғни Каспий Голд, Альфа, басқа карталарға шығарып алуға болады. Осындай достар өте керемет сайт. Бұл жерде біз үлкен компаниялардан әртүрлі опростар келіп тұрады. Соны өткен үшін бізге ақша төленеді. Әрине білетін шығарсыздар, Colgate, Остин деген магазин одежды бар, L'Oreal бар. Сондықтан да достар, регистрация жасап, әрине қолданып көріңіздер. Сайт 12 жыл жұмыс істеп жатыр, сондықтан да барлығы проверенный, ақша шығарылады, міндетті түрде тексеріп
ақшаларыңызды табыңыздар. Сонымен қатар осы видеоға лайк, каналға подписка жасауды ұмытпаңыздар. Осы жерде әртүрлі жақсы ақша табатын схемалар шығып тұрады. Солардың барлығын жіберіп алмас үшін және бірінші болып көру үшін әрине подписка жасаңыз. Мына жерде мысалы пассивті түрде ақша табатын 2 сайт бар. Сондықтан да достар, барлығын көріп шығыңыздар. Сіздерге көп рахмет.